Сәлем, сәлем, достар! Сәлем, Біз, достар. біз бар ғой, мынандай жерге келдік. Мынандай жерге келдік. Бала шағамен. Енді келген себебіміз, бізде осы мына адамды қатырып тастаған дейді сиреноголовый. Сирена ар жақтары бу болып жатқанын көрдіңіздер ма? Түтін. Енді айтады да, мынаның ішінде сиреноголовый тұрады дейді. Біз баруға қорқып тұрмыз. Шақырамыз ба? Я. Біз кеш батып келдік, специально кешкісін келдік. Ол кешкісін көрінеді, кешкісін жаңағыдай болып шығады деп айтады ғой. Сол үшін келдік. Қазір біз ана жерде анандай тастар бар, анау тұрған тастар. Сол тастардың артына барып па, или мына талдардың артына барып па, тығылып тұрып. Я. Ясина, сен қорқып тұрсың ба? Мынаны қатырып тастаған сиреноголовый. Көрдіңдер ма? Хафиза, көрдің ба? Сиреноголовый қатырып тастаған ананы. Үлкен біз деген әлі тығылып жүрміз. Міне, мына жерде артына келдік, мына жаққа да тығылуға келдік. Ешкім жоқ, көрдіңіздер ма? Атып шығады. Ә, кеттік, жүріңдер, ана жерге тығыламыз, жүріңдер. Кеттік, жүріңдер. Бол, Хадиша. Қуамшы. Иә, ана жаққа барып тығыламыз, тұрамыз. Мындай дауыс шығып жатыр, көрдіңіздер ма? Осындай дауыс шығып жатыр. Міне, қараңдар, жүріңдер, кеттік, жүре беріңдер. Жүріңдер, пол, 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 Хадиша. Хадиша, қорқып жатсың ба? Сен ше, Ясина? Айнара. Айнара, бармайық деп жүр ғой. Хафиза, Хафиза, сиреноголовыйдың үйі, әне, қара, ана жерде тұрған сиреноголовыйдың үйі. Қара, сосын бар бір аты келе жатқанда соны қатып тастаған. Көрдің бе, ана сиреноголовыйдың үйі. Біздің Айнара дауысынан айдалада қорқып жүр. Көзім анда шықты ғой. Жара. Кімнің? Сенің ба? Неге? Достар, біздер мына жаққа тығыламыз енді. Қай жаққа тығыламыз енді, айтыңдар. Қайда тығыламыз? Болыңдар, кеш батып жатыр уже деген. А? Ана тастың артына ма? Жүріңдер, соның артына тығыламыз онда, кеттік. Міне, біз мына жерге тығыламыз. Келіңдер, келіңдер, бол, кеш батып жатыр. Жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір. Тығыл, тығыл, кеш батып жатыр уже. Тығыл, шық та, шық та, шық та, тығыл, тығыл, мына жаққа кел, тығыл, тығылсай, ана жаққа тұр. Тығыл, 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 тығыл. Тығыл, тығыл, тығыл. Әне, әне, балдар торлап жатыр. Дауыс шығып жатыр, көрдіңдер ма? Хафиза, қарама. Жаным бар. Ясина. Ясина. Ана Хафиза ұстамасақ болмайды, а то жүріп қалады. Әне, келді, шықты, шықты. Балдар, қашыңдар, қашайық. Шш. Ойба, біреуді қуып. Ойба, ана мотоциклдегі адамды қуып жатыр. Мә, саған енді не істейміз? Қазір қалай қайтамыз үйге, Хадиша, Хафиза? Әне, ат жіберді. Мама, мынау сиреноголовый деген жауыз екен ғой. Айбай, түріне қарашы. Енді іздеп жатыр, жаңа адам тығылып қалды, көрдіңдер ма? Қаш, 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 қаш! Ойбай, қаш, қаш! Қаш! Ай, тығыл, тығыл, тығыл! Тығыл, қаш! Құтылып кетті, ойбай! Мотоциклін да құртып жіберді, қазір енді қара, ұстап алады әлі. Ойбай, алдынан шықты. Ой, ане, ай, ё-моё. Голубый, қаш, қаш! Көрдің ба? Ойбай, жеп қойды, жеп қойды, болды. Енді, қыздар, қайтеміз енді, қайтамыз ба? Хафиза, қара. Хафиза, қарасай. Айғайлаған, бақырған дауыс шығып жатыр ана жерден. Соған қорқып тұрмыз. Ана қара, жібер деп айғайлап жатыр. Қайтайықшы қой, біреу мама деп айғайлап жатыр. Иә? Қайтамыз ба, балалар? Уже шулап Деген жатыр, уже иә? Кеш болып кетті да, біз қорқып жатырмыз. Папаларымызды, дін исламды алып келмегенбіз. Дін исламға да баруымыз керекпіз. Иә. Қапиза, сиреноголовый келеді. Біздің Сиреноголовыйды көресің ба? Достар, Көресің ба? Біздің, достар, біздің үй жаққа бармаса болды. Иә, біздің үй жаққа бармаса болды. Қайтамыз ба, қашамыз ба? Кеттік, жүріңдер, жүр, жүр, жүр. Ана, ана, Коляска қалды. Сендер жүгіре беріңдер, мен қазір жетіп алам. Қолдарыңнан шықты, қайт, қайт, қайт. Қайт, шықты. Қайт, Хадиша. Хафиза. Шық, қайт, Физа, қайт, қайт. Қайт, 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 жүгір, жүгір. Қараңдар, тығылайық, жүгір, жүгір, тығыламыз. Қайтадан тығыламыз, жүгір. Әне. Жүгір, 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 жүгір. Қашқашы. А? Жүр, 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 коляска саламыз қазір, Танаш. Танаш, Танаш, тұрсай. Әне, әне. Әне, иттер жүріп кетті, көріне ма? Сиреноголовыйды көрді. Ох. Жүрегім бар. Жаным. Жүгіріңдер. Достар, біздер енді бар ғой, сиреноголовыйдан қашып үйімізге қайтудың жолын таппай тұрмыз. Үйімізге қайтуымыз керек болып тұр. Енді қайтып қайтамыз? Дінислам бар, Дінисламды алуымыз керек. Ух, қорықтыңдар ма? Иә. Ертең келеміз ба? Жоқ. Келейік та ертең. Ертең кешке достарға келіп көрсетейік та, не істейтінін көрсетеміз ба? Иә. Келеміз ба ертең? Иә. Қорықпайсыңдар ма? Мына қорқып тұрсың ба, Хафиза? Ау, сиреноголовыйдан қорқып жатсың ба? Ана, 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 сиреноголовыйдан қорыққаннан жүрегім дүрс деп тұр. Екеуің жүректерің дүрсілдеп жатыр ма? Қорқасың ба, Хафиза, сен? Хапизаны қасым, Хапиза қылып кетпесе болды. Болды, енді кеттік, жүріңдер. Әне, ана жерде қыздар немен келіп тұр, не еді, жаңағы дронмен келіп тұр. Сиреноголовый деді. Достар, ана жақта жүр, әне, ана жақта бірдеме істеп жатыр. Міне, достар, біздер қайтып келе жатырмыз составымызбен, иә. Балалар, қорықтыңдар ма? Иә. Айнара үлкен бола, Айнара вообще қорқып жүр. Ай, далада мыналар кішкентай болған, қатты ойнамайды да. Сосын енді қайтып бара жатырмыз үйімізге. Егер біздерге жазылмаған болсаңыздар, жазылып қойыңыздар. Біз осындай видеолар түсіруге Идея тастап. Идея тастап қойыңыздар. Шабыт беріңіз. Шабыт беріңіздер, иә. Біз деген сиреноголовыйды көреміз деп, иә. Кәдімгідей. Біз егер видео ұнап жатса, лайк, комментарий, подписка жасап қойыңыздар. Сіздермен болған Хадиша мен Хафиза каналы. Всем пока!